Адамзат індет дәуіріне, яғни түрлі індеттен көз ашпайтын дәуірге аяқ басты. Бүгінде әлемді шарпыған тәжді тажал пандемиясы осы дәуірдің басы, алғашқысы. Бұл жайында ақштың бас инфекция дәрігері Энтонин Фаучи мен Ұлттық аллергиялық және инфекциялық аурулар институтының эпидемиологы Дэвид Моренс мәліметті. Сел мерзімді басылымында жарияланған сарапшылар пікірі бойынша таяу жылдары пандемия қарқын алады. Түрлі жұқпалы індеттің пайда болуына әлемдегі орман тоғайдың жаппай оталуы, урбанизация, жабайы жануарлар саудасы және климат өзгерісі мен жаһандық жылыну себеп болмақ. Аталған факторлардан бөлек антибиотикке төзімді бактерияларда, адамзат та әлі күнге дейін жеңе алмай келе жатқан кісі өліміне апарып соқтыратын бұрыннан келе жатқан вирус ошақтары да оқтын-оқтын бас көтеретін болады. SARS, MERS, одан кейінгі SARS-CoV-2 вирустар өзге вирустардың алдын ала хабаршысы болуы да мүмкін екенін жоққа шығармайды. Жоғарыда аталған америкалық ғалымдардың айтуынша, адамзат жұқпалы індетті тек төтенше жағдай секілді қатаң шаралармен емес, өмір сүру салтын өзгерту арқылы еңсере алатынын жеткізді. Жылдан жылға жер бетіне төніп тұрған қатердің күші ұлғая түсуде. Талай жыл бұрына қаншама ғалымдар бұл жайында айтып, ескертіп кетсе де, оған құлақ асқан ешкім болмады. Көлік санының артуы ауаны ластап, смогтың өршуіне, жабайы аңдарды жеу түрлі жаңа ауруларға, орманды шабу жер бетіне төнетін қатерге апарады деп қаншама ғалымдар мен табиғат жанашырлары қақсады. Өздеріңіз білетіндей, әлем елдері бүгінгі күні табиғатты аяусыз ластауда, ормандардың көзі құрып өртенуде. Әрине, бұл кезекте табиғат та бейжай қарап жатпайды. Өзіміз куә болып жатқандай түрлі белгісіз аурулар да пайда болуда. Бұның барлығы адамзаттың өз қолымен жасап жатқан әрекеттерінің нәтижесі. Оның ішінде Қытай елі тек өз жерін ғана емес, бүкіл әлемді улап жатыр. Құдайдың қаһарына ұшыраған ел болса керек, түрлі індетте пәле жала да дәл осы елден келіп жатыр. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.